Астанаға Стивен Сигал келді. Американдық актер, әрі режиссер, экшен жанрындағы фильмдермен көпшілікке танымал. Голливуд жұлдызы елорда күнін атап өту үшін ұйымдастырылып жатқан бірінші халықаралық жауынгерлік жекпе-жек өнері фестиваліне арнайы шақырылған. Стивен Сигалдың айкидоны шебер меңгерген кәсіби маман екенінде белгілі. Сондықтан 63 жасар актер кинодағы өнерін өмірде де көрсетуді жөн көріпті. Елордадағы оқушылар сарайында 70-ден астам жеткіншекке шығыс жекпе-жегінің қыр-сырының сабақ берген актер шеберлік семинарын өткізді. Астаналық жаттықтырушылар мен жасөспірімдер Жапон елінің ежелгі спорттық сайысының құпиясымен жақын танысып, Стивен Сигалдың әдіс айласының қауқарын сезінді. Жауынгерлік жекпе-жек қазақ балаларына да жақсы таныс, алайда оны 7 жасынан бастап айналысып, 20 жыл Жапонияда тұрған шеберден үйренудің жөні бөлек дейді жеткіншектер. Стивен Сигалды біз жас кішкентай кезімізден киноды көріп жатқан, сол киноларды көріп өскен жастарымыз, соның арқасында бүгінгі әдістерді көрсетіп, біз өзіміздің оқушыларымызға көрсетеміз оны. Соның бәрін үйреніп. Мен актер Стивен Сигалды шын өмірімде көрдім. Мен оның киноларын көргенмін. Бүгін мен оның әдіс тәсілдерін үйрендім. Маған ұнады.